Облысымызда азаматтық және әкімшілік істерді үстірт қарап, жауапты қызметіне немқұрайлық танытқан 4 судья қызметімен қош айтысты. Ал сотқа қатысушыларға өрескел мінез көрсетіп, арнамыз нормаларын сақтамаған 6 қызметкердің лауазымы төмендетілді. 2014 жылы қылмыстық істердің саны көбейіп, әкімшілік істер керісінше 13%-ға азайған. Облыстық соттың төрағасы Нұрсерік Шәріповтің есебінде айтылған өзекті мәселелерді Саттар Есімбеков тармақтайды. Оңтүстік өңірі медиация тәртібімен қаралған істер бойынша республикада көш бастап тұр. Жалқы жылының өзінде 3200 іс қаралып, азаматтар өзара бітімгершілікке келген. Дегенмен өткен жылы қылмыс жасағандардың саны артқан. 2014 жылы аса ауыр қылмыс істеген 100 азамат бас бостандығынан айырылды. Есепті кезеңде жалпы 6400 қылмыстық іс қаралған. Арам ниетін жүзеге асырғандар саны алдыңғы жылмен салыстырғанда 1361-ге артып отыр. Қылмыстық істермен сапа мәселесі өте жақсы. Республика деңгейінде жалпы басқа өңірлермен салыстырғанда қылмыстық істермен біз жағдайымыз жақсы. Істерін саны көп болғанына қарамастан сапа сақталған. Істер бойынша заңсыз сотталу фактілері орын алмаған бүгінгі таңға дейін. Нұрсерік Кәрімұлы көлік жүргізушілерінің бір-бірімен жарысуы салдарынан бейгүнә жолаушылар зардап шегіп жатқандығын да атап өтті. Аялдамаға 5 минут ерте жетіп, 500 теңге артық табамын деген көлік иелерінің пендешілігі бірнеше адамның өміріне балта шабуда. Мұндай асығыс әрекет үшін жүргізуші темір торға тоғытылатындығын түсінбейді, дейді төраға. Талай шум шығып, газет бетіне жазды, мына автобустардың водительдер, жүргізушілер бір-бірімен жарысып, аялдамада 3 автобус қақтығысып, екі жаяу жүргіншіні біреуі сол жерде қаза тауып, сол мысалына іс бар. Оны мен де бас бостандығынан жазасы заң талабына сәйкес бас бостандығынан жазасын бергеннен кейін осы істердің пайыздамасы өсіп отыр. Ал мүліктік қылмыс жасағандарға жеңілдіктер бар. Біреудің мүлкін заңсыз иеленген адам үкім шығарылғанға дейін абақтыда отырбақ өз күнәсін түсінеді. Сондықтан ол келтірілген шығын көлемін өтіп, жәбірленуші кешірсе, қылмыстық жауапкершіліктен босатылады. Алайда бұл рақымшылық бұрын сотты болмаған азаматтарға ғана қолданылады. Жәбірленушінің алдынан өтті, уәдесін беріп отыр адам боламын деп, не қыламыз оны қамап, асырап, бағып? Бұрын сотты болмаған адам бірінші рет жасалып отыр. Ондай кездерде біз мүмкіндік беріп алпыш қолданамыз. Айтамыз, шартты түрде жүр. Тәртібіңді бұзасың ба, осы мерзіміне қайтарып жібереміз колонияға. Келелі басқосуда сыбайлас жемқорлыққа жол берген шенеуніктердің де жайы сөз болды. Сала басшысы қызметтік өкілеттілігін асыра пайдаланып, пара алған мемлекеттік қызметкерге сот қатаң жаза қолданылатындығын еске салды. Жаза ретінде бас бостандығынан айыру жазасы көзделген санкцияларды сонда жаза берілген. Бұл жерде бір қатты ауытқу жоқ. Мен сіздерге айтайын, бекерден бекер жаңағы мемлекеттік қызметкерлер жауапқа тартылған, өздерінің қызметтік өкілеттерін пайдаланған, құқық қорғау органдарының саласында қызметкер бірде біреуі бостандыққа шыққан емес. Әрбір судья апта сайын жеке өзі 20-30 істі қарап, сөзгіден өткізеді. Ал сот шешімімен келіспеген жандар кассациялық тәртібімен шағымданбай, шешім заңды күшіне енген соң бірден жоғары сотқа жүгінеді. Бұл аудандық сот пен жоғары сотқа түсіп отырған ауыр жүктің көрсеткіші. Енді болса, үш буынды сот жүйесіне деген халықтың сенімі қандай? Сараптап көрейік. Кейбір соттардың шешімдеріне келіспеймін. Дәл қазір менің ісім сотқа түсіп тұр, соның әділ шешім шығарғанға қарап баға беремін. Әділ шешім шығарып жатқан соттар бар, бірақ кейбірлеріне көңіл толмайтындай жағдайлар болады ғой. Жұмыс болғаннан кейін болады, кемшілік те болады, қателік те болады. Бірақ та енді біз оларды саралаймыз. Бұл дәлелдемеге баға беру мәселесі ме? Бұл судьяның кәсіби деңгейіне байланысты мәселе ме? Істің ауырлығына байланысты мәселе ме? Жалпы кейбір кезде жаңағы істерді үстірт қарап толық үңілмей зерттемеген жағдайда өкінішке орай орын алып қалады. Оны жасыратын ештеңкесі жоқ, тек қана мақтана берудің қажеті жоқ. Ол жерде бар ондай жағдай. Сондай негіздерменен 2014 жылы біз 10 материалмен өз басым жібердім. Сот жюриіне 10 материал, оны да қаралып судьялар жазасын алды. Елбасы сотқа деген сенім ол мемлекетке деген сенім деген болатын. Бұл тұрғыда жеті ойлап біргесіп шешім қабылдау судьялардан жоғары біліктілікті талап етеді. Облыстық соттың төрағасы Нұрсерік Кәрімұлы биыл бұл талаптың үдесінен шыға алмай, істі үстіртін қарап, жауапты істе немқұрайлық танытқан бірнеше судьяның қызметімен қош айтысқанын мәлімдеді. Ал алдағы уақытта адалдықты ту етіп, судьялардың халық игілігі үшін қаншалықты жұмыс атқаратындығы әрине уақыттың еншісінде. Саттар Есімбеков, Руслан Рүстемов, Нұржан Ақжол, Қазақстан, Шымкент телеарнасы.